Армысыздар, Ербес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы бүгін көретіндеріңіз. Жұртшылықпен кездесіп, мектепке және алюминий зауытына барды. Қасым Жомарт Тоқаев Павлодар облысына жұмыс сапармен келді. Ленин кентінің тұрғыны 10 жасар ұлымен өз пәтерінде тонуда. Проблема у меня с печкой, печное отопление не греет. Сама печка топится, но тепло не идет в дом. Көз тартарлық өнер. Любов Галямова капроншылықтан қуыршақтар жасайды. Екібастұзда директорды өндеудің жаңа орталығы пайда болмақ. Мемлекет басшысы облыс жұртшылығымен кездесуі барысында цифрлық даму министрлігіне аталмыш міндетті жүктеген еді. Жұмыс сапар аясында Қасым Жомарт Тоқаев Павлодардағы алюминий зауыты мен Абай атындағы гимназияға барды. Қасым Жомарт Кемелұлы үкіметке Павлодар облысы орталығын айналып өтуге жол ашатын жаңа көпір салуды тапсырды. Сонымен қатар жолды күтіп ұстауға және қыс мезгілінде жолдарды тазалау жұмыстарына баса назар аудару қажет екенін айтты. Бұдан бөлек өңірлік инфрақұрылым едәуір инвестиция салуды қажет етеді. Облыс орталығындағы жылу желісінің 80% тозған. Соның кесірінен тұрғындар қыстың көзі қырауда қайта-қайта жылусыз қалады. Екібастұздағы жылу электр орталығының жағдайы сын көтермейді. Қаланың жылу желісі әбден ескірген. Еліміздегі барлық электр қуатының 1/4-ін Екібастұз өндіреді. Соған қарамастан қыс келген сайын қалаға жылусыз қалу қатері төнеді. Бұл еш қисынға келмейтін жағдай. Павлодардағы бірінші жылу электр орталығы мен Екібастұздағы жылу электр орталығын кезең-кезеңмен жаңғырту керек. Үкіметке акционерлермен бірлесіп, бұл мәселеге қатысты нақты ұсыныстар енгізуді тапсырам. Әкімдік инженерлік инфрақұрылымды жаңғырту жоспарын ұсынып отыр. Үкімет оны қаржыландыру мүмкіндіктерін қарастыру қажет. Президент Павлодардың трамвай жүйесін дамытуды жалғастыру, пойыздарды жаңарту жұмыстарын жеделдету және облыс орталығында көп функционалды мұз сарайын салу мәселесін пысықтау маңызды деп есептейді. Жұмыс сапар аясында 85 жыл бұрын іргесі қаланған Абай атындағы дарынды балаларға арналған гимназияға барды. Мемлекет басшысы республикалық және халықаралық пән олимпиадаларының жеңімпаздары мен жүлдегерлерін дайындаған Павлодар облысының педагогтерімен әңгімелесті. Мұғалім болу ең абыройлы қызмет. Сонымен бірге бұл өте жауапты жұмыс. Ұстаздық қасиеті қызмет десек те артық емес. Себебі әр шәкірттің тұлға болып қалыптасуында ұстаздың орны ерекше. Президент Павлодар алюминий зауытының қызметімен де танысты. Мемлекет басшысына облыстың металлургиялық кластеріндегі кәсіпорындар шығарған дайын өнімдерді көрсетті. Өндіріс ошағы өңірдегі 8000-ға жуық адамды және олардың отбасын тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп, олардың әлеуметтік жағдайына көңіл бөліп отыр. Дархан Бекішев, Ербис телекомпаниясы. Ленин кентінде тұратын жалғыз басты ана үйінде жаурап отыр. Себебі баспанасын жылытып отырған пеш істен шыққан. Өзі істеуге тырысқанмен бұдан еш нәтиже болмапты. Ал қолма-қол ақшаға жүндейтіндерді шақыруға қаражаты жоқ. Күн суытқалы Баршагүл Досжановадан маза кеткен, себебі үйді жылытып тұрған жалғыз пеш істемей қалыпты. Бастапқыда кірпішін алып, пештің құдығын өз тазалап та көрген, алайда себебін таба алмадым дейді. Ал жергілікті пеш жөндеушілердің сұраған ақшасын тауып бере алмай отыр. Маған кім тегін істейді? Қолымнан келсе өзімде жөндеп алатын едім ғой. Жергілікті пеш істейтіндерге хабарласқанымда олар 60-65 мың теңге деді. Мен жұмыс істей алмаймын. Балам өте мазасыз. Ондай ақша төлейтін шамам жоқ. Үй өте суық болғасын, балам да қайта-қайта ауырып тұр. Баршагүл ерекше диагнозы бар ұлын жалғыз тәрбиелеп отырғандықтан жұмысқа да шыға алмайды. Тек оның жәрдемақысына күн көріп отыр. Оның өзі азық-түлік пен дәріден арылмайды дейді. Сол себепті мейірімді павлодарлықтардың көмегі жүгінуден басқа амалы жоқ. Суық үйде жан сақтау үшін Баршагүл жылытқышты қосуға мәжбүр. Ол үшін келетін түбіртектегі сомада қомақты болатын шығар деп қорқуда. Жалғыз бастанаға көмектесем деушілер болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласа алады. Бибінұр Хамит қызы Максим Носков, Ербес телекомпаниясы.
Павлодарда оқушына көлік қағып кеткен салдарынан балақай ауруханаға жеткізілді. Одан бөлек әлем желіде қандай маңызды және қызықты жағдайлар орын алуда. Әлеуметтік желі жаңалықтарында айтамыз. Әлеуметтік желі жаңалықтары айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир ұзақ жылдарға сенімді тауарлар. Жол-көлік оқиғасы 42-тің 5-і 43-ші мектептің қасында орын алған полиция департаментінің берген мәліметі бойынша Toyota Corolla көлігі 2013 жыл туған қызды жаялар өткелінде қағып кеткен. Куәгерлердің айтуынша балақай бағдаршамның сары түсіне өтпекші болса керек. Жасөспірімді түрлі жарақаттармен ауруханаға жатқызды. Тексеріс жүргізілуде. Балаларға жолдан өткенде абай болуды үйрету керек. Кейбір көліктер ағып тұрады ғой. Тез сауығып кетсін, кішкентай ғой әлі. Есік алдында отыратын орындықтар керек пе? Павлодарлықтардан Ербес телеарнасының ресми парақшасында осындай сауал жолдадық. Оқырмандар бірнеше пікірлерді жазуда. Ең үздік дегендері сіздердің назарларыңызда. Керек емес. Сосын сол жерге неше түрлі қаңғыбастар жиналып алып сайран құрады. Аулаға шығып таза ауа жұтқысы келетін ата-әжелерге балаларға керек деп ойлаймын. Біздің подъезде аталар өздерімен бірге алып шығады орындықты, сосын қайта алып кіреді. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шариғат және пәтуа бөлімі 2023 жылғы діни күндер кестесін бекітті. Хижри айлардың басталуы халықаралық астрономиялық зерттеу орталықтарының мәліметтері негізінде жасалды. Пәтуа мамандары діни мерекелердің нақты күндері жаңа айдың көрінуіне байланысты көрсетілген уақыттан бір күн шегерілуі немесе алға жылжуы мүмкін екенін ескертеді. Әлеуметтік желі жаңалықтары айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир ұзақ жылдарға сенімді тауарлар. Көркемдік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? Аквамир сантехника дүкені үйдегідей жайлы жағдай болу үшін тауарларды ұсынады. Сіздерді араластырғыштардың, душтағандары мен ас үй шынғылшалары мен басқа да үлгілердің тамаша таңдауы күтеді. Кәріз жүйесі, су құбыры және жылытуға арналған нұсқалар қатары. Сапа мен әртүрлі қалтаға арналған үлкен таңдау. Барлықтарыңызды Абай көшесі 110 мекенжайы бойынша күтеді. Аквамир, бізді таңдағаныңызға рахмет. Нет. Екібастұз тұрғындары соңғы бірнеше жыл ішінде сот арқылы әкімдіктен мыңнан астам пәтер алған. Бұл ретте 2000 жылдардың басында иесіз қалған баспаналар туралы сөз болуда. Шенеуніктер адамдарды ол үйлерге уақытша орналастырған және ондаған жыл бойы сол шаршы метрлерде тұрып келген. 2000 жылдардың басында Екібастұздың көптеген тұрғындар баспаналарын тастап өздерінің тарихи отанына көшкендер көп болған. Ал бос, иесіз қалған үйлерге кейін баспана жоқ тұрғындар уақытша орналастырылған. Сол уақытта тұрғын үй қорын сақтау үшін осы иесіз қалған баспаналарды кезекте тұрмаған адамдарға беру туралы шешім қабылданды. Себебі ол үйлерде жарық, жылу барлығы болды ғой. Уақытша орналасқан адамдар сәйкесінше жылдар бойы баспана үшін салық, коммуналды қызметтер ақшасын төлеп, жөндеу жасап келген. Ал заң бойынша пәтер олардыкі болмаған. Одан кейінгі жылдары Екібастұз сотына жылжымайтын мүлік құқығын рәсімдеу бойынша өтініштер келіп түсе бастаған. Ал облыс орталығында мұндай мәселе жоқ дейді сот өкілдері. Павлодарда көбінесе жер телімін рәсімдеу кезінде қиындық көп кездеседі екен. Осындай қателіктердің барлығын тек сот арқылы шешу керек дейді мамандар. Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Қаладағы коммуналдық мәселелерге қатысты бейнелер жинағы мен нақты сандар туралы шағын үзілістен кейін айтамыз. Жарнамадан кейін жаңалықтардың ең қызықты деген бөлігін назарларыңызға ұсынамыз. Назар аударыңыз, тамаша жаңалық. Тек қана қазан айында Керемет Сантех, сантехника жабдықтарының дүкенінде алтын көз науқаны басталады. Осы уақытта павлодарлықтар әлемдік брендлерден ең заманауи сантехника жабдықтарын 30% жеңілдікпен сатып ала алады. Бұл науқанда келесі сантехника жабдықтары мен керек жарақтар. Бұл науқанға келесі сантехника жабдықтары мен керек жарақтар кіреді. Ванналар, унитаздар, араластырғыштар, душ қоршаулары мен жүйелер, ванна бөлмесіне арналған жиһаз, айналар, орамал кептіргіштер және басқа да тауарлар түрлері. 30% жеңілдікпен сантехника жабдықтарын сатып алуға Керемет Сантех дүкеніне асығыңыздар. Циолковский көшесі 24.
Мәселені пара арқылы шешу әлде қайда женгіл деп ойлайсыз ба? Заңсыз сияқ ретінде берілген азғантай сома жұмысыңызды женгілдетеді ме? Немесе сіз мемлекеттік қызметкерсіз және пара үшін мансабыңыздан, беделіңізден тіпті постандығыңыздан айрылуға тәуекел жасайсыз ба? Ойлану керек. Айлық есептік көрсеткіштен көп ақша алғаныңыз үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Ал бұл өмір бойы сүйегіңізге таңба. Қылмыстық кодекстің 366-шы бабы. Пара алу. Ол үшін сізге пара сомасынан 20-50% есе көп айыппұл қарастырылған. Немесе 5 жылға дейін бас бостандығыңыздан айырылуыңыз мүмкін. Оған қоса мүлкіңіз тәркіленеді. Егер қомақты қаражат алсаңыз, онда жаза тіпті қатаңдайды. Айыппұл пара көлемінен 50-60 есеге артады және 3-ден 7 жылға дейін абақтыға қамайды. Пара берген адамда жауапкершілікке тартылады. Қылмыстық кодекстің 367-ші бабы 1-ші тармағы бойынша пара көлемінен 20-30% есе көп айыппұл әлде 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру. Егер сома қомақты болса, айыппұл көлемі 30-40 есеге артады. Немесе 3-ден 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Барыңды бәйгеге тік пе, адал жұмыс жаса. Елімізде күнбағыс майы қымбаттап барады, ал өндірістің көбі экспортқа кетіп жатыр. Дархан Бекиш бүгінгі бизнес жаңалықтарында аталмыш мәселеге тоқталып өтеді. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет әріптес, кеш жарық. Бір жыл ішінде күнбағыс майын өндіру көлемі 36% өсті, импорт 18% өсіп, 55 мың тоннаны құрады деп хабарлайды Energy Prom KZ. Қазақстаннан күнбағыс майының экспорты бірден 2,5 есе өсіп, 2022 жылдың қаңтар-шілдесінде 129 мың тоннаға дейін жетті. Қолда бар ресурстардың 40%-нан астамы экспортқа шығарылды. Бір жыл бұрын көрсеткіш шамамен 20% еді. Дей тұра, құны сақталатын емес. Қыркүйекте күнбағыс майының бағасы жыл басынан бері 15, ал бір жылда 16% өсті. Маңғыстау бір айда өсім 10% көтерілсе, біздің Павлодарда 2% өсім тіркеліп отыр. 8-ші қазан күні Павлодарда Зета дүкенінің жаңа сауда нүктесінің салтанатты ашылуы өтеді. Павлодардағы Зета Қазақстандағы жиһаз өнімдерінің ұсынатын көшбасшы ұйым екендігін жақсы білесіздер. Компания импорттық қана емес, өз өнімін де шығарады. Ассортиментте жұмсақ және корпустық жиһаздар бар. Кеңсеге арналған үстелдер мен орындықтар, компьютердің орындықтары мен үйдегі тұрмысқа қажетті тауарлардың кең таңдауы. Жалпы сұрыптауында 20 мыңнан аса сапалы тауар бар, бағалары да қол жетімді. Камзин көшесі 244 мекен жайы бойынша Зетаның жаңа дүкенін ашылуына келіңіздер. 8-ші қазан күні сіздерді бағалы сыйлықтар күтеді. 12 месяцев дүкенде кіреберіс есіктерге 20%-ға дейін жеңілдіктер науқан қазанның 7-сі мен 31-і аралығында жүргізіледі. Тауарды алғашқы төлемсіз және пайыздық үстемесіз бір жылға бөліп төлеу бойынша алуға болады. Бұл ретте барлық жеңілдіктер сақталады. Толығырақ 12 МВПВЛ немесе 12 KZ сайтында таныса аласыздар. Анықтама телефоны 600067. Мега сауда үйінде әртүрлі фабрика жиһаздарының үлкен таңдауы бар. Диван, ас үй мен жатын бөлме гарнитуралары. Үлгілері заманауидан ыңғайлыға дейін, сонымен қатар 20-50%-ға дейін жеңілдіктер ұсынылуда. Мега дүкеннен сатып алу кезінде сізге жайлылық пен сапаға кепілдік беріледі. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін тегін жеткізу уақытша жұмыс істейді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Тек керемет ішік қана нәзік жандардың сұлулығын көрсете алады. Эталон Меха дүкенінде 30%-дық жеңілдіктер қарастырылған. Батыр Мол ойын-сауық орталығының екінші қабатына барып, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ең үздігін таңдаңыз, себебі сіз оған лайықтысыз. Соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 473, евро 468 теңгеден, ал рубль 7 теңге 57 тиыннан өткізілуде. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, Бибінұр. Ал қазір мобильді қосымша Катаев 36 бөлшек 1-ші мекен жайындағы жертөле суға толып тұр. Құбырлардан да су ағуда. Адамдардың айтуынша үй апаттық жағдайда, ал пик пен коммуналдық қызметтерге айтқанымен нәтиже жоқ. Олар соңғы үміттері біздекенін айтып, Ербис редакциясына жүгінді. Көрейік. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Катаева 36-1.
подвал. Все ремонтировали, все делали? Делали, ремонтировали. Все это работали и оконцовки? Да, и в оконцовке вода, полный подвал воды. Туда не пройдешь, бежит канализация, воняет. Неимоверно. Вот вода. Прям бежит. А бежит с этой половины. Мы проживаем по Машхуржусу по 23. Здесь Машхуржусу по 29. И Машхуржусу по 25. Столбы стоят, а света нету. Примите, пожалуйста, меры. Кому можно обратиться? Очень темно. Пожалуйста, посмотрите наши новые улицы. Вот так вот полностью всю засыпали ее, полностью всю щебенкой. Невозможно уже здесь ходить. Посмотрите, а делали вот недавно новый абсолютно асфальт. И когда это будет заканчиваться? Вот напротив, конечно, у нас находится 23-й садик. Видите, подъездов совсем нету. Полностью одну сторонку, они нам всю ее залепили. Пожалуйста, примите меры. Мы жители дома Ломоносова 24А, микрорайон 2, Автобазовский проулок. Хотели бы оставить жалобу и попросить помощи у нашего акима города Кибасус. На протяжении всего лета нам делали реконструкцию ЦТП. Мы сидели без горячей воды, надеясь на лучшие времена. Но с момента запуска мы и без воды, и без тепла. Уже 2 недели жители всего микрорайона обращаются во все инстанции, но результата нету. Тепловые сети уверяют, что у них все запущено, но в квартирах отсутствует тепло и горячая вода. Просим администрацию нашего города посодействовать в решении этой проблемы. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ жаңа түсіміне шақыра. Сіздерге біз басшы әлемдік аяқ киімінің ерекшелік жинақтама сұраптамасын жинадық. Марка, Тотс, Каприз, Ригер, Яна, Баден, Ральф, Рингер тағы да басқала. Осындай таңдаумен сіздер әр жағдайға аяқ киімді оңай таңдап аласыз. Егер де білмесеңіз сізге не керек, онда бізге келіңіз, бізде ол бар. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ Лермонтов көшесі 104. Бүгін біз коммуналдық ақпар айдарында қалада жоспарланған жөндеу жұмыстары туралы ақпаратпен бөлісетін боламыз. Павлодардағы бірнеше мекен жай уақытша жарықсыз қалады. Трансформатор құралдарын ауыстыру жұмыстарына байланысты Сұрағанов 16 бөлшек 1, 18 бөлшек 1, 20 бөлшек 1, 20 бөлшек 2 үйлеріне жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен түскі 12:00-ге дейін жоспарланған. Сондай-ақ электр құралдарының ауыстыруына байланысты Ткачев 16, 20 және Академик Сатпаев 344 мекенжайындағы көпқабатты үйлерге жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары түскі 1-ден кешкі 17:00-ге дейін жоспарланған. Бұдан бөлек Қазанның 7-сі электр құралдары ағымдағы жөндеуіне байланысты Гагарин 36, 36 бөлшек 1, 36 бөлшек 2, 38, 38 бөлшек 1, 38 бөлшек 2 мекен жайындағы үйлер уақытша жарықсыз қалады. Любовь Галямова Ербес телекомпаниясының әлеуметтік желі парақшасында жарияланған қол өнершілер челленджінің қатысушысы. Ол Павлодар алюминий зауытында 28 жылдан бері қызмет етеді. Алайда кәсіпорындағы еңбегі ермегіне еш кедергі келтірмейді. Оның жұмыстарының қандай ерекшелігі бар? Альфия Омарова айтады. Любовь Галямова мамандығы бойынша оператор. Бұдан бөлек ол түрлі қуыршақтарды өз қолымен жасайды. Басты ерекшелігі барлық ойыншықтар капронмен мүсінделген. Бұл техника жайлы әлеуметтік желеден көріп, қызығушылық танытқан. Айтуынша қолөнерге деген махаббаты бала кезден пайда болған. Художественную школу ходила 4 года. Өнер мектебінде 4 жыл оқыдым. Мүсіндер дайындап сурет салдық. 4 жыл ішінде нағы суретші ретінде сурет салуды үйренбедім әрине. Сонымен қатар біз тоқумен де айналыстық, сол жерден көп нәрсе үйренгендіктен мен әртүрлі заттар жасағым келді.
Айта кетейік, бұл техника мүсінді тоқыма деп аталады. Алғашында капроннан жасалған ойыншықтарды жақындарымен достарына сыйлық ретінде жасаған. Кейін өз жұмыстарын әлеуметтік желіде жариялағаннан бастап, оқырмандары сатып алуға ниет білдірген. Сондықтан ол әр адамның ермегі болу керек деп санайды. Нужно иметь какое-то хобби. Әркімнің өзінің қандай да бір ермегі болу керек, онсыз өмір қызықсыз. Қазір қыз жақындап келді, күнде суытты. Құр отырмай тігісті тоқуды бастаңыздар дегім келеді. Өмір қызық бола түседі, жеке өз басым хобби әрдайым болу керек деп санаймын. Бүгінде өз хоббиін толық меңгерген әйел әр ойыншыққа кемінде 2 күн уақыт жұмсаймын дейді. Ал қолөнерші ерте жастан балаларды түрлі үйірмелерге беруге кеңес береді. Альфия Омарова, Серік Қонақбаев, Ербес телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбет келіп үлгерді. Қош келдің, бүгін қандай ақпаратпен бөлісесін? Я сәлеметсіз бе, Астанада шорт-тректен елдің 11 аймақ құрамалары қатысуда. Олардың жеңімпаздары ұлттық құрамаға шақырылады. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Бүгін осы бөшен жауап тастаған ба? Жол жабылды, бірақ сіз алдын ала бағытты жоспарлаған жоқсыз ба? Үйде су жоқ па не? Баспанаға жақын құбырда апат орын алды. Салдарынан сіздің үйіңіз сусыз қалды ма? Қап, жарыққа не болған, сақтауға үлгермедің ғой? Жарық кенеттен сөніп қалды ма? Жылыту маусымы қашан басталады екен? Батареялар қашан жылынатынын білгіңіз келеді ме? Онда Ербес жаңалықтарының коммуналдық ақпар айдарын қарап жүріңіздер. Павлодар облысының коммуникациялары жайлы жедел желілерден келіп түсетін тың ақпаратты күнделікті жариялап отырамыз. Қазақстан премьер-лигасының 7-ші тур аясында кейінге қалдырылған Ақжайық пен Шахтер арасындағы матч өтті. Қарағандылықтар 0-1 есебімен жеңіліс тапты. Ал біздің Ақсу сенбілік кездесуге қызу дайындалуда. Қазанның 8 Ақсу Павлодарда Тобыл клубын қабылдайды. Кезінде біздің павлодарлық Ертіс бапкері болған Милан Миланович қоластындағы қостанайлық ұжым әлі күнге дейін жүлделі орындар үшін күрес жүргізуде. Әрі жұлдызды ойыншылар құрамын ескерсек, команда жекпе-жекте фавориттер қатарында. Кастышен шәкірттері болса, Ақтаудағы жеңілістен кейін жанкүйерлерін жеңіспен қуантуға тырысады. Жігіттер кесте түбіне түспеу үшін тартысты күресуде. Әр команданың ауыр сәттері болады. Ақсу – жас клуб. Біздің болашағымыз әлі алда. Сол себептен бізге жанкүйерлердің қолдауы әр қашанда маңызды. Біз әр ойын сайын күш жинауға тырысамыз. Ең бастысы чемпионаттағы орнымызды сақтап қалу. Айту керек, Ақсу сапындағы үздік сұрмерген Еркебұлан Тұңғышбаев футбол лига шешімімен 42 айының ең мықты ойыншысы болып танылды. Тобылға қарсы матчта форвард нысананы дәл көздеуге тырысады. Кездесу кешкі сағат 18:00 басталады. 7-8 сынып ер балалар арасындағы ұлттық лига турнирінің облыстық кезеңі тәмам болды. Тартысты бәсекеде өңір намысын қорғайтын құрама анықталды. Биылғы облыстық футбол жарысына ауылдық командалар мықты дайындықпен келген. Өткен жылы қалалықтарға бәсеке көрсету қиын болса, осы жолы жас аяқ топшылар намысты қолдан жібермеу үшін барын салды. Финалда павлодарлық 9-ші гимназия Шахат елді мекен құрамасымен кездесіп, ауылдықтар күміс медальді місе тұтты. Бұрын командалар егерде Павлодар облысы көбінесе қалалар командалары жақсы өнер көрсетсе, қазір ауылдықтар да өте жақсы өнер көрсетіп жатыр. Райондарда осы ауылдарда спорт өсе жақсы дамып келе жатыр. Былай айтқанда өте жақсы көрініс, что ауылдар бізге өте көп жиналып, бүкіл ауылдар келіп жатыр, өте керемет өтіп жатыр деп айтуға болады. Ал ер балалар арасындағы доданың қола жүлделері Екібастұз мектебінің жігіттеріне бұйырды. Осылайша ұлттық лига турнирінің финалдық кезеңінде Павлодар өңірінің намысын 9-ші гимназия құрамасы қорғайды. Дүбірлі жарыс келесі жылы көктемде елордада өтеді. Павлодарлық палуандар күрестің жаңа түрлерінде топ жаруда. Белбеу күресінен ел чемпионатында біздің жасөспірімдер көзге түсті. Қызылордаға Қазақстанның үздік күрешшілері жиналды. Аймақ құрамасының қоржынында Ақсу спортшылары ең көп медаль әкелді. Финалда Ансат Каховой алтын алды.
қола медальге Ерен Ералы және Естай Анарбек қол жеткізді. Палуандарды тәжірибелі бапкер Асхат Окенов дайындаған. Бұл уақытта жергілікті кикбоксинг шеберлері соққы техникасымен барлығын таң қалдырды. Астанада ел чемпионаты мәресіне жетті. Чемпионат Астана қаласында өтті. Шаршаланға ТМД бойынша алдағы уақытта ұйымдастырылатын жарыстарда жұдырықтасатын спортшылар шықты. 51 келі салмақ дәрежесінде Асыл Базарғалиев чемпион атанды. Былғары қолғап шебері 4 жекпе-жекте жеңіске жетті. Ол лоу-кик тәртіптемесінде алтынға ие болды. Павлодар облысының тағы екі спортшысы финалда жеңіліс тапты. Имран Қайратов және Ерасыл Кәрібай күмісті місе тұтты. Үздік үштікті Даниял Қайырбеков және Махамбет Жұбатхан қорытындылады. Аталмыш жарыс халықаралық кубок алдында ұйымдастырылды. Павлодарлық кикбоксшылар дәстүр бойынша құрама көшбасшылары. Сол себепті бапкерлер олардан жоғары нәтиже күтеді. Павлодарлықтар қорытынды іріктеуден кейін екі медаль еншіледі. Маутин Байкаден Қазақстан чемпионаты бүгін Қонаев қаласында мәресіне жетті. Татьяна Генилева үздіктердің қатарында. Спортшы біріншіліктің вице-чемпион атанды. Ерлерден Егор Карасев қола жүлдегер. Қатысушылар 5 кезеңнен өткен болатын. Ал оқпен атудан ұлттық құрама маусымның ең басты жарысына дайындықтарын аяқтады. Бір аптадан кейін Мысырда әлем чемпионаты басталады. Қазақстан құрамасының қорытынды жаттығу кезеңі жақын шетелде өтеді. Ел кубогынан кейін команда Әзербайджан Астанасы Бакуге жол жүреді. Там именно идет такой интенсивный сбор. Дайындық барысында техникаға аса көңіл бөлінді. Қазақстан Республикасы кубогында ол өте жоғары нәтижеге қол жеткізді. Максим команданың көз басшысы, алдағы әлем біріншілігінде оның алдына жоғары міндет қойылды. Ұлттық құрама сапында Максим Азепа дайындалып жүр. Республикалық жарыстың қорытындысы бойынша павлодарлық мерген тапанша тобында көшбасшы атанды. Бакуде бірнеше тестілік сайыстар ұйымдастырылды. Онда спортшылар жеке және командалық сында өнер көрсетті. Әлем чемпионатында жерлесіміз пневматикалық қарумен екі тәртіптемеде жарысады. Мысырға ұлттық құрама дүйсенбі күні жол жүрмек. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз, арнамыздан ауыспаңыздар. Оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамет Айғожа және де Бибі Нұрхамет қызы. Жақсы күндерде жолыққанша.